Ел жаңалықтары. Ақмола облысындағы Гранитный кентінде орналасқан ЕЦ-166-25 түзету мекемесінде жазасын өтеп жатқан 7 адам өздеріне қол жұмсамақ болған. Олардың бәрі облыстық ауруханаға жеткізіліп, тиісті көмек көрсетілді. Қазір жазасын өтеушілердің 3-і түзету мекемесіне қайта жіберілген. Қалған 4-і әлі ауруханада жатыр. Осы оқиғаға орай түзету мекемесіне облыстық ішкі істер департаментінің тергеу тобы, қоғамдық бақылау комиссиясы, облыстық прокуратураның арнайы өкілдері барып мән-жайды анықтады. Өзіне қол жұмсауға әрекет еткендердің бәрі бұрын істі болғандар. Основной причиной данного факта. Олар түзету мекемесінің заңмен белгіленген ішкі тәртібіне көнгісі келмей, осындай оқиға орын алды. Яғни жазасын өтеп жатқандар емін еркін жүріп тұруды қалайды. Мәселен, теледидар көру уақыты шектеусіз болса дейді, және сырттан келетін сәлемдемеге бақылау жүргізілмесе деген талап қойған. Ал бұл әрекеттер біздің нормативтік актіге сәйкес келмейді.